Мемлекеттік тіл еліміздегі барша халықтың басын біріктіретін татулық тілі. Сол себепті қазақ тілінің мәртебесі тек биіктей бермек. Зиялы қауым өкілдерінің бүгінде пікірі осыған саяды. Ұлытау төріндегі өрелі, өнегелі ойтолғаныстарында елдің экономикасы, елдің тарихы және тіл мәселесі, дін ахуалы жөнінде терең пікірлер білдіргенді. Соның бірі жаңағы тілді байыту, тілді батыл қолдану және де ұлттық терминология жөнінде іргелі ойлар айтты.